қостанай облысындағы өрге байланысты тоқтатылған пойыздардың қозғалысы толығымен қалпына келтіріледі бұған дейін он жеті пойыздың жүруі уақытша шектелген туралы ақпарат тараған еді оның ішінде алты жолаушылар және он бір жүк пойызы бұл туралы қазақстан теміржол компаниясы хабарлады түнде қызыл жалын тобыл құсмұрын учаскесіндегі теміржол төсеміне қос қапталдан жақындаған жолаушылардың өмірі мен денсаулығына қауіп төнуіне байланысты жағдайды қалыпқа келтіргенге дейін аталған аймақтардан өтетін пойыздардың жүруі кейінге шегерілген Нет. бұдан бөле өрт сөндіруге 250 темір темір елу жұмылдырылды инфрақұрылымды қорғауға бес өрт сөндіру пойызы жөнелтілген қазір қазақстан темір жолы компаниясында да жеде штаб құрылды жолаушылар толғандырған сұрақтар бойынша экранда көрсетілген телефон номерлеріне хабарласа алады